Ütökünün kündük öreçiler. Min atım Yermolay Ekaterina Goramna. Fatiha Enikintiyevna Avdeyeva. Oğu Aymtın da barıyağın pedagog abın. Bugün bihege çabırkak. Çabırkağı kaydıq verdiler tuğunan. Jarıkpıtın kördür yok büt. Mimiyağı mandak mülük yuaktara. Jukuskayda 35 oskola 2 sağkılağın öreneçilere. Onunla 2 oskola. Төрдүс акылаган үйрөнөчүлөр көмөк берди. Мен бейим аптахол бечан деп фольклорду курук тахпын. Ол онна история алып та хайкетин үйрөтөбүн. Огону курат отунун саңарда, кепси, ипси, кини саңарлар жорун сайнарабын. Ондон үтөн көрүп бүтүм оголор сахалы дурханыры кыйын саңарбат, г, х, ж ни дурханыры кыйын харбак болгон эрелер эбит. Ол хин ону хаярыбын мен чабыркак ниматын tuttabın. Çabırkak sakha folklorun usranan bir tettik kölüne boğalar. Kini üçüye yen oğunu türgenlik, labıgratçı, dörkonoğduk, obrastan köldürü güvereter. Olihin minkinleri bu bastay klasstan sağlan, türdüz klaska geri üksün alın klaslar gütüleliyibin. Onunla minkinleri gütüleliyibin. Manda bihi üksün, söpkü tiyini, үйрөтөбүт тойтахына чабыркак бир тынынан көдүччү лабыгратчы түргенлик агылар оныкытта теңе кини артикуляционный гимнастиканы үйрөтөбүн оголор дорхондурун саңарар органдарын тылдарын уастарын сирейдерин бычынын сайтып атак булачылар ол ону бехи чабыркак көмөктөн кимдери эрчиебит жарыктыйбыт ол эми бехи колобура чабыркагы нима бытынан үтүдөк көрүштөк деген бехи кинине колобура үйрөтөбүт жарыктыйбыт уанда киндер биле дорхондорун сөккө саңараларга үйрөтөбүт Bugün bir hikaye olar. Saha folklorun bir dikti tettik janrın çabırkağı kayda öğretir bütün tuğundan. Bir hikaye türüp bütler biter. Manı bir hikaye jarıp bütüttan bahatardan kördür yok büt. Yani bastan bir hikaye tuğaktan sağalır bütü. Bastan çabırkağı söpkü tünüttan sağalı açıp de. Kayda tınavdı olar bir hikaye. Kayağındağını münnubutunan, salgını münnubutunan ağırıya bit. Oğanına bevdin bosqa ıgıdan bırakmıd, salgımı kanda kalyaqtağı, ispiter kalyaqtağı. Çare, oğuran körek kaynırı salgımıdan. Münnubutunan salgını labıd, murun könü düğünen, salgımıd biyene, allara kanda bırakıtağı, ispiter ağıda vardı. Ol ağıda bıtınan kini manna ispiter kalyaqtağı. Тере. Спокойно работа, баратын басы табыт. Эп. Онна аргыналлан ким даны ыгылыя сохта. Эп ыгылы баппыт, баратын үшөй байды басы ыгытан барамыт. Беге мунну бутна салгы бирне гарыя бит, тере. Агары дибит. Онна бене ханны калери. Испитигер келер салгымыт. Тере. Агары дибит. Тере. Испит хайри ула атар. Кепер баттачере. Да, онтон коротук салгын бутун тута түһөн бараммыт. Беги аяк бутунан тахара бут салгын бутун. Чере. Испит хайри. Испит биене. Кычыр. Испит кычыр. Чере өсө бийде. Мунутна салгын агарыя бит. Испит улатта. Уанна. Ayak bıtınan salgın bıtın dağara bıt. Dağ, ösü bildiğin ora bıt. Dere. Bihigi eğer yerken bitger, bihi sandı bıt, kamsı soğutak. Sanlı bir hamsa abad. Ülelid bir yaka iş bitere. Ne? Halgın hayır. Da. Anı bilgin. Bir manlı kınlı kıpıt yere olar. Öşü bir de gariye bir mınnı mutnan. Oğanına kırdık tutatı hem bırakmıt.
Sıdırxonunan salgın bıdın tahara bıd. Öse bitti. Maladiyestar. Şüye. Öse bitti. Gel. Сөп, молодецтер. Так, аны билеген, тере, турабыт, тере, турту бутыры. Уанны билеген, беге хайда кынабыты, сүспетен хамсаты ақпыт. Бейді мек өлбікі тоғылар, қотуыру оқсолырын сақы. Де, қотуыру оқсол бұтыр, беге хайда кынабыты олар. Бұл еке келебет, де, алғым бұтын ұлы бұт, оны сүп. Dengen olabı da olar. Bu. Etinlik bir hige mi hayı bıtı. Salgın bıtı ne söpke tığını veren ya bitti. Anı bilgini süp iddem. Mutlu ne arı iddi bit. Arı iddi bit. Onunla alıra. Diğer iddi bit. Süp iddem. Malajestar. Süp iddem. İspit, hayırı, sandığı hamsaba da olar. O, etinlik bir hege, hayırı oskuya bıt. De, oskuya mı, tığına verene bit. Anı bilgen, çabırkak tırbıtlar bir hege, sama aktivinay organlar bir hege bolalar. Tığuy, was. Was. Össe, tığ, onna. Тиз, да? Тиз. Тыл кемелер, тоқка, чөйтік сарыға, чөлкайдық. Төк қады сыңарадық, да? Отты ос тұқынады не олар? Ос. Ос, беге, дұрқону, қайтық сыңарау бұты? Ос көмөтінен сыңарау бұтты? Ос көмөтінен. Чөре, барды бітірем. А, У, О, У, А, У, О, У. Да, аны білеген сыңарда суақ қайы бітірем. Так, молодец. Так, теперь бегать огору, нере. Молодец, так. А на хастер хону бардов, тере. А, У, О, У, И, Э, Ө, У. Тере, все бить, де. А, У, У, О, У, Э, И, Ө, У. Молодецтар. Келем, беге тұлбыт сөйді қамсықта. Тоғы деті ғола беге чабырқақ тұрбытығыр тұлбыт сөйді қамсықтағанар беге саңа бұт дұрқауымыз сөйді хелдеға де. Олі хейт келем, А, У, О, У, Э, И, так, И, Э, Ө, У, Э. Молодецтар. Терсе бейді. А, У, О, У, Э, Ө, У, Ө. Молодецтар. Тері аны білеген тұлбұтын атты бітіре ола. Тұлбұтын тарды бітіре. Тері тұлбұтын. Так, онна тіспіт бар бұтты олар. Тіспіт. Де ол тіспітін бігі қайы бітін? Тіспітін суы бітті. Тері. Так, барын ұра бұд. Молодецтар. Аны білеген айы бұдың аяқ бұдыңар салғын ұлды бұдыре. Дері. Толыр ұлды бұд. Оңна халғын бұдың үкі түтер айы бұдың қашайды бұдың. Бір өтті. Молодецтар. Та аны тұл бұтын. Бұл қасты бұл? Мүхін.
Молодецтер. Биге олар эти сирейбик бүтчиңнарын хайылды огуннар абыт. Хасыр эдде турар гөтө сирейге бүтчиңе хам сабап болар сей саңарар саңат көйен. Үшөйди хиллибап болан халар. Хепте олин би сирейбит би саңарар бүтгөр кайтак болуктагы үшөйди хам сыхта. Тере тар бахпы төбөтүнө билеген сирейбитин крат хайылды массаждык бүт. Тере тар бахпы төбөтүнө сирейбитин биги хайылды массажды бит. Молодец та. Аны билеген тере көмөй битин. Колай. Би саңа бит ола колай түйүнө барат ди. Колай түн дөйүн. Олги биги колай бута сылата бит. Сылата бит ди аянда. Молодец та. Се. Көмөйге сылайда олар. Хэрейгит бүтчүгнара ырыдылар да. Үшөйдө хам сабып болохат, үшөйдө аяккатын кам сабып болохат. Ишрейге бүтчүгнара аяктахтар. Кратык. Ыжыктахтар. Ола да хи сөпкө элчилилери оңур бут эбиккет. Аны бутта. Тя, молодецтер. Аны билеген биги тулбытын, оспутун, сирейбит бу кам хаяты бит элчиди бит, хылытты бит. О кенеттен билеген аны токпутур кирем. Саңа бит гартер. Артикуляционный гимнастика кирем. Бастан салганы лабыт. Ага дейді бет іспетінен, оанна хайывды бейтінен саңарам бұд. Гыбыда, гыбыды, гыбыдо, гыбыду. Гыбыда, гыбыды, гыбыда, гыбыду. Тәрі сөбінде, гыбыда, гыбыды, гыбыдо, гыбыду. Гыбыда, гыбыды, гыбыда, гыбыду. Аны білейін түркі тейбет, тәрі. Гыбыда, гыбыды, гыбыдо, гыбыду. Гыбыда, гыбыды, гыбыда, гыбыду. Тәңе бар бергә сара сәп җирем. Гыбыда, гыбыды, гыбыдо, гыбыду. Гыбыда, гыбыды, гыбыда, гыбыду. Молодец та. Гыбыда, гыбыды, гыбыдо, гыбыду. Гыбыда, гыбыды, гыбыда, гыбыду. Сымта, сымты, сымто, сымту. Симте, симти, симте, сымту. Җирем. Сымта, сымты, сымто, сымту. Симте, симти, симте, сымту. Аны белән түргә тибет. Халганылыбыт. Так, испидин көппөттү бүт. Уанна битинен саңарап. Сымта, сымты, сымто, сымту, симте, симти, симте, сымту. Сымта, сымты, сымто, сымту, симте, симти, симте, сымту. Аны билеген ырды хаңа барды. Тере. Пырша, пырши, пыршо, пыршу, пырше, пырши, пырше, пыршу. Тере. Пырша, пырши, пыршо, пыршу, пырше, пырши, пырше, пыршу. Молодец, так. Аны билеген түркөт ийбит, эми халкына лыбыт. Пырша, пырши, пыршо, пыршу, пырше, пырши, пырше, пыршу. Пырша, пырши, пыршо, пыршу, пырше, пырши, пырше, пыршу. Кынга деген бар дактер. Кынга, кынгы, кынго, кынгу, кинге, кинги, кинге, кынгу. Кынга, кынгы, кынго, кынгу, кинге, кинги, кинге, кынгу. Молодец та. Ылча деген бар дактер. Ылча, ылчы, ылчо, ылчу, ылче, ылчи, ылче, ылчу. Ылча, ылчы, ылчо, ылчу, ылче, ылчи, ылче, ылчу. Молодец та. Аны билеген бұдан хаян береді. Қарыя, хоруя, холбия, халбия, хақыр, күкір, қаққан, қалқан. Жәре. Қарыя, хоруя, холбия, халбия, хақыр, күкір, қаққан, қалқан. Молодецтер. Лаглай, лыглый, логлой, луглуй, лаглай, лиглий, лаглай, луглуй. Жәре. Ылыбы салғаны. Лаглай, лыглый, логлой, луглуй, лаглай, лиглий, лаглай, луглуй. Молодецтер. Нанах, нанах, нонох, нонох, нанах, нинник, нанах, нонох. Тере. Нанах, нынах, нонох, нонох, нэннах, нинник, нэннах, нонох. Молодец. Тамах, тымах, томох, тумух, тэммах, тиммик, тэммах, тумух. Тамах, тымах, томох, тумух, тэммах, тиммик, тэммах, тумух. Да, буманлык дебетер беге каянда жарктанах тахпысы. Хаз биди дур кон беге чабырхактыр бутыга. Бу иштечиге беге саңа бут барата. Кайта хиллек тагай. Чо кай дик хиллиахта. Вот та. Анну молодецтер. Так, ча аны билеген мандыкына бил беги чабырхактыр битигар түргөнне кара саңара болуп баккан. Өсө беги чабырха иш кооннан аяктак бити. Кинини артыстан кылдырыкта. Анну бут та. Анну тере билеген турду бут. Турабыт. Мин эхияха билеген этиягым. Оны эге қамысыл жаңғыт қамағыт манна. Ол әлі кем дағаны бетін күтті аңығыға тария соқта. Бәа бәтер тария сұвақат, аңы сұвақат, тәрі маңы сұвабодына тұрамы қамабыт, тәрі қамты бітірі. Қамабыт,
Да, бебетин тарий баппыт. Дерет, спокойно. Хамабыт, хамабыт. Төремін ихиеха білін суту асылары тиямалдар. О суту асыны сөп түбәңгіт, әйгі айгыты олар. Көрдір ек тәқіт, артыстан, образтан көрдір ек тәқіт. Дерет, күлбәппіт. Төремін? Тұға хаман ехебіт бігі. Тұға. Так, әрел, айдар баппыт. Бәбетін күтін іспаппыт. Тұға хаман ехебіт. Чүйча қылыр, көтөр саңа тәхілер. Беге оны істәбет, тұға қыджалыр. Бартын өйден көрөбіт, бартын тірейхене беге қа. Қамын ебіт, қамын ебіт. Арай міске тұғал, тұбыс-тұмны тұғал кәлі. Чәрі қайдақ бола бұд, тұбыс-тұмны тұғал кәлі. Тұғал, тоңын күрен барды көт, тұғалға, чәрі. Арай тұл бұл кәлі жақжайын керен барды күт. Отчығына бұй қайдақ бола бұды жақжайдақ бұдына. Күмучі тұттан керен бір ауытшы олар. О, молодестар. Сәре. Әміске олар бұлыт кәлі. Дағы бұл бұлыт кәлі. Ардақ түсті. Сәре, қайдақ бола бұды. Ардақ түсті. Сәре. Ардақ түйер-түйер бастан қапылының түйер, онтан емеске, әлбәтір, әлбән, құрылашчы құтан ехер. Так, ардақ бұл таңын күрем бірау, таңасып бұл барты бісін чай болла. Бісін чай болла, дәлбі таңыны бұл, жәре, таңмы сүрегідің көрдіріне. Ооо, молодестар. Арай, әмеске, қабыс қарыңа болан қалла. Қабыс қарыңа кәлдігі дейге. Так, Құттан ағыт бары, оның мұн еңіне қалы құтын сөп, қабыз қараңаға. Сәре, қабыз қараңа болла. Так, арай бөрі ұлыяр. Сәре, бөрі ұлыярын еттігіт. Сәре, Арианна, арай бөрі ұлыйдағына қайдақ болаған, сәре. Бөрі ұлыйда. Вай, бөрі өтті қайығыты хеге? Құттан ағыт, де? Құттанығыт, күлбәппет, бөрі кәлігі тұға қабыс қараңа бөрі ұлыйдағаны білден тұра бара құттан ағытшы. Сәрі, құттан мұ сүрегіні көрдіріне ме қа? Ооо, құттан мұ сүрегіні. Әрел, әрел, мәлікті әбәппет, мәлікті әбәппет. Сәрі, құттан, та, құттанығыт. Антон дұғар, арай. Мостаға кәлі Жоқ талағынан бігі қамығы тақып бұт жәрі? Талақ, талақ, моста. Жәрі қамын көрдіріне ме қа? Мостаға. Ооо, моста. Оқты бап бұт, бігі оны оқты осы оқты ақ бұт. Оны бей бей бөтін күтті тарие осы оқты ақ бұт. Тарие осы оқты ақ бұт. Ооо, молодестар. Жәрі бігі талағы тұр оқты ақ бұт талағыны. Оқты бақ кәрі бет. Сәрене, сәрене, тору бұл сәрене. Ары, оқта қалық бұны бігі қайып дей? Әлбәк. Әлбәк күт, ұғыт үйәға. Дәлбін жәйен қалық дейін сәп. Бұл. Сәп. Аны білеген олар. Сәре, аны білеген еге. Қаман еңет. Арай. Құмақ күйәрге бар бұны қалық. Ип біті. Сәре, ип біті. Сәре, құмақ күйәрге түйен қалы бұд, ип біті олан қалы. Сәре, қайдап бола бұды ип бітіге? Сәре, сәре, ип біті. Оу, сәре, күліхімі сақырата. Так, барады, әппісіміз таңас бұсыстан қалы олар, де? Оу, молодестар. Сәп, өйті күрдің біхеге образқа керен көрдіре бітті, образты бұд. Сәре, манан тоқты бұд. Сәре, бүтті бұд. Аны білеген олар. Оларды біғеге тұл бұтын әрчеді бейт, сірей бұтын әмін қаяты артикуласының артикуласының гимнастың орды бұт. Образқа керен оңнан көрдірді бұт. Аны білеген біғеге чабырқақ тұр бұтылар. Қайықта апты олар. Сәре? Сәре? Артыстан көрдірі бұт. Қамсаны көрдірі өтті ақпыт. Жа олар. Қамсаны көрдірі өтті Сүрей біт қарақ бұт, мимика бұт, әме қайықтағы. Үлілі қытақ тәңе. Сәре, соғой бұт сүрей бітін көрдірді бітірі бары. Сәре, қайдақ соғойды бұт. Сәре, соғойды бұт бары. Ооо, соғой бұт сүрей бітін көрдірді бітірі бітірі бітірі. Сәре, соғойды бұт бары.
Куттан мусрейбини көрдүрдү бүтүр куттан мусрейбиди. Чөре? Кайда куттан абыты? Куттан мут? Так, молодёжтар, бары куттанны бит. Аны юрбы сирейбиди көрдүрдү, юрбы сирейбиди, чөре? Юрэбит, мимикал, ди, юрэбит, молодёжтар. Во, молодёжтар. Так. Сохойду бут, куттанны бут, юрдү бут. Ди, молодёжтар. Так, чоголар, аны билеген, бигим. Екатерина Мисникова чабыркахтырыттан композиция талар болуп бетти. Эдегит үйрөп бетпит. Билеген биги оны о чабыркахтар бытын чабыркахтан кадыр жок бит. Оголор! Жибириян аңгыят тымны абырго келе келе тыгылган боло карбы үчүча үчүча эмие мие хар сир тыл куст тибиги хыси лебо лоту мани мен оран оран бадай үне бутлус дилис үчүча чича чак мус крен каган гөрөр гөрөнгө эңес ам чам сире хы муруна мие лия так бары бары та абыды Бұл бастыр жаңара хақ, ол береке сілекес, қочыр қачы, қыбыр сіберес, жаңа жылыс. Жәрі, жәрі қата, ұйба қарамаға, қайтақ-қайтақ қан түнәтәй. Ембал айғы, бүтшім әргі, ұрықты ғара қараңаға, суол ұстын, сұхи ұстын, демдеке, демес, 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 көрес, көрес, әгді Күніс соға, барани хабин, барани хабин. Барани хабин, барани хабин. Хоқ-қоқдыр ғарай бабатыда атқыландыл сыңаран баулом, кең атыл, карағас атыл, аллар атыл. Хоқ-қоқ атын атыл, ат болпым, бері тұқ-тұқ, айдақ-айдақ. Атығын бас, бағым атақ, бажыран түріңілен далғырынан, дүрен тұпырынан үлбірінен кейіне тағын. Жем дейке, кәлен хабин, кәлен хабин. Кәлен хабин, кәлен хабин. Ой, кыржык, абытай тытай, аян болбут. Бер оғылор, бей қайда қамыр бұты, бейі, бейі, қай бағайы, қай қайды қап бұт, жетін өтей. Ол кене, ол арасыр, күттан қапта қамыр сиймір, сияду, сияду, бұрар немір. Мәндей бүттер, бәне ғырыян, ғырыян, әлінер, әлінер. Кез бе, қол бұт, қау дүпті бә, қайда қарым ақсақ күтті, Қаймырны қадыңды. Үске сүгіләнне. Тәрдіске түйілігіне. Бәйске көбіскіне жылы ғуяр, чәчі ғуяр. Алтыске орбалжар, құрбалжар. Сәттіске дегілжар, дегілжар. Ақсыске үйірне, үйірне, үйірне. Ақсыске тақар үйдір, тақар үйдір. Алтыске анна мана ұра құрын абағыстыр адарыны. Ол бұйға кәділер, дүнділер, бағдайлар мұрдан жақтыр. Қанна қарай, бар бүт, бар бүт, бар бүт. Табыян ағын бағаран, аппа, жаппа, аяғын, атта. Эй, тапырғын күті өмбұтың еласы сұрған ела көкінтің әрентіге, әргентің, бұлан, тылан, талқыын, абыяны, ағатың. Көбір жүрін ұрыптың, ұтыншын қаяқтың, имит, симит, жүжей бит, ихері, дедей бит. Кірмала! Мүчік түргі! Мүчігір дей! Абыюк бұл, чабырғақ бітін! Истері! Маңны күрдік! Чәрі! Әйлі дұға окуманан кіманан тұңылығым қарымы моға, бәдетчегім үйден көксай тұшчаны тарбақтыр. Үгім жүген ағаза соға орта көз сөбеген тойынар ба? Тын рақтарым, итілі бары бүз бүтінні, бүлгім біттін сағалан. Көрім бұ, үйлі дәне, ағыр елім, оны дәне, ағаватым, қанағым. Үті күрдік? Сұны күрдік. Оны көбетті қатты!
Ana turan, sıvı turan, migit istin sergelen. Atak tuğunan, ulu kuğa ol beter miyaka buğdum da bu kısatım. Sotam muğa berbekem, atağın kakşı tıgıraktarım, ulungağım, tıgilağım, iti barıta büs bütünlü. Atık bütte sağılan, bilbin kıtta sütümden, kürün bu, atak dener, urut da berim, uga dener. Tarahtağım, kanağım. İhitti gidiğe. Üstü bütü gidiğe. Bilbi gidiğe. Bilbeti gidiğe. İliler bi. Ataktar bi. İdi kurduk. Subu kurduk. Atanallar evin dağıttar. Üksüm min çabırkağı üretir bir. İkisini Mesnikova çabırkağından derkittirdim. Kini çabırkağıtlara oğuğu bıdan tiyimdiye olanlar. Kılgaz çöke olanlar oğu bıdan türgendi kılınlar öydür. Onunla kebeğaz derkittirdim bulundu. Türepütler hemiye kolabora miyitten itaatçılar. Kanlık çabırkağı üretir kısa büyüken. Olayım ben bu keçenin meski çabırkağın ihe kısa bəliyem ete. Kendini lanet oğul orkudun jarıqtığı ağıtın şöp, kendi beyatı tatlı kinigelerde. Onu körüngüt, ehege beyat, eme oğul orkudun kendiler sanarar durkoğunların jarıqtığı ağıtın şöp de. Oğunu karar dağıttan üksün bu sette sahıttan alın klaska orduk oğu durkoğunun sanarar sağarar aparatın könüre koşup olin onurduk otun bu çabırkağının ehe beyağıt oğulurduk jarıktağınıt emeye şöpke sağarar kına üreti qatın şöp.